Армысыздар, бүгінгі еркін сөздің тақырыбы Қазақстан мен Ресей интеграциясының болашағы қандай деп аталады. Бүгінгі хабарымыздың қонақтарымен таныстырып өтейін. Орталық Азия демократияны дамыту қорының директоры, саясаттанушы Толғанай Үмбетәлиева және тарих ғылымдарының докторы, саясаттанушы Сайфолла Сапанов. Қош келдіңіздер. Енді сіздермен мынау Қазақстан мен Ресейдің арасындағы мәселелерді әңгіме етуді бастамас бұрын бір шағын видеоны әуесқой түсірілімді көрсетіп алсам деп едім, соған назар салайық. Стоим на Самарской таможне. Пригнали на СВХ. Полная принудительная. Полная выгрузка, полный досмотр. При въезде в Российскую Федерацию Псковская область, Пыталовский район, переход у Былинка. Был произведен полный досмотр, полная выгрузка, полный пересчет товара. Все это зафиксировано на фото. Теперь сделали две промежуточные таможни. Приехали в город Ржев, Тверская область. Там произвели досмотр. Приехали вот в Самару и опять же нас загоняют на СВХ. Полный пересчет, полная выгрузка. За это все надо оплачивать. Никаких условий для разгрузки и загрузки нету. Загружают все на улице. Холодильных установок нету. Мы везем продукцию под режимом. При въезде открыли обеспечение. Мы, казахстанские перевозчики, открыли обеспечение, чтобы пройти Россию транзитом. В Самаре устраивает полный беспредел. Кто-нибудь за это, кто-нибудь что им скажет? Это расходы. За каждую машину мы оплатили на Псковской таможне кто 35, кто 37, кто 40 тысяч. И здесь заставляют нам сделать то же самое. Бұл видео өткен аптада жария болды. Енді осы мәселеге байланысты әңгімемізді былай ары қарай жалғастырмас бұрын. Мен алдымен ескертіп өтейін деп едім. Біз бұл хабарымызға Қазақстан Республикасы премьер-министрінің баспасөз хатшысына және ауыл шаруашылық министрінің баспасөз хатшысына арнайы ресми хат жолдағанбыз. Ол ресми орындардан ешқандай жауап болмағандықтан бұл тақырыптағы әңгімені сіздермен қозғап отырмыз. Сонымен жаңағы видеоға байланысты өз пікіріңізді айтып өтсеңіз, сәке мысалы. Сіз қалай ойлайсыз? Бұл қаншалықты бір заңды дүние, заңсыз дүние? Қазір бұл мәселе шешілді дейді, бірақ дегенмен бұл бүгін болып жатқан оқиға. Енді интеграция болғаннан кейін әрине Қазақстан мен Ресейдің арасындағы қазіргі кедендік барлығы жойылды деп айтылды ғой ресми түрде. Бірақ бұнда енді интеграцияның даму барысында бұнда келеңсіз оқиғалар болады деп ойлаймын мен. Бірақ бұдан яғни қалыпты жағдай, қалыпты жағдай бұл Еуропада да болған кезінде де болады. Ондай мемлекеттер арасындағы Еуропада да өсіп жүкті түсіріп тастап, жаңағындай ақша алып, ондай жағдайлар болды деп есептеймін. Өйткені мысалы ондай болады. Ондай болғанда қазір соңғы кезде мүмкін болмаған шығар, бірақ ондай өйткені бұл менің ойымша бұл оқиғаның бір ар жағында не бар, себебі бар. Өйткені енді Ресейдің ішкі қауіпсіздік мәселесіне байланысты ма, сондай бір ресми хабарлар келді. А мен ойымша бұл енді интеграция кедергі болатынды құбылыс емес. Толғанай, сіз қалай ойлайсыз? Дәл осындай жағдайларға байланысты. Енді бұндай сауда күрестер болады деп Евразия одақ шеңберінде. Евразия одақта. Басталған договор уже қол қоймай тұрған кезде осындай пікірлер айтылған. Біздің экономистермен де, немістер, например, экономистермен айтылған, ол интеграция сразу тез жүріп кетпейді. Бұндай қиыншылық. Сіздің ойыңызша да, яғни қалыпты жағдай, бұл? Бұл енді дұрыс деп айтпаймын. Біріншіден бұндай Евразия одақ құрған бірінші сондай заңды жағынан түзеу керек еді да. Бірінші сол жақтарын шешіп, содан кейін уже политический жағынан хабар беру керек еді деп ойлаймын. Сондықта бұндай проблемалар болмайды деп ойлаймын. Шешім қабылдауда кемшіліктер ол былай қарағанда. Дәл бүгінгі күні Сочиде, Ресей Федерациясының Сочи қаласында Қазақстан мен Ресей арасындағы 12-ші аймақаралық ынтымақтастық форумы өтіп жатыр. Ол жерде Ресей Федерациясының президенті Путин мен Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев екі жақты кездесулер өткізеді және екі жақтың кәсіпкерлері де үкімет мүшелері де жан-жақты кездесулер өткізбекші.
Жалпы осындай кездесулер эки эл арасындагы кандай да бир кикилжиң маселелерди чече ала ма? Жана бул осындай кездесүүлөрдөн кандай натыйжа күтөсүздөр? Нактуу бир натыйжа бола ма? Жүздөгөн кездесүүлөр өттү мисалы. Арине, бул ар бир мындай кездесүү мынау эки эл мамлекет арасындагы кордоланып калган көптөгөн маселелердин чечимин сондай жогорку деңгээлде чечүүгө көмөктөшөдү. Мисалы, эн сауда саттык болгондон кийин мына өзүңүз айтып отурсуңбу? Согус сауда согус жагдайында, э? Сауда согус жагдайында ар бир мамлекет өзүнүн протекционисттик саясатын жүргүзүүгө умтулат. Сондуктан да энди биз энди мына жаңа курулум боюнча иштеп жатабыз го, азыр интеграциялык Евразиялык экономикалык одак шеңберинде. Сондуктан да кордоланып калган маселелер бар. Сонун бири бана биз көрсөткөн видео. Кедендеги келишпеушиликтер болдурмау керек негиз, болмоо керек. Сондай маселелер бар. Сонымен бірге мынау жалпы одақ шеңберіндегі аграрлық өнеркәсібінде қордаланып қалған мәселелер бар. Мүмкін аграрлық өнеркәсібінде протекционизмді күшейту керек шығар. Өйткені мысалға біз енді жасыратын жоқ, Қазақстанға тіпті сол Пакистаннан да картошка келетін жағдайға жетіп отырмыз ғой. Ол бізге керек пе? Керек емес. Осындай мәселелер көптеген нақты қадамдарға шешімін тауып отыр. Мысалы, Атырауда болған кездесуде, Астраханьда болған кездесуге, Самарада болған кездесуге бәрін айтып бере аламыз сіздерге. Сонда кейбір нақтылып қалған, қордаланып қалған сол кездегідей. Яғни мәселелер сол кездері шешілді, иә? Шешілді. Яғни нақты шешім қабылданады ол кезде. Толғанай, сіз қалай ойлайсыз? Мысалы, дәл осындай кездесулерден не күтесіз? Сіз былай қанағаттанасыз ба? Осындай бір кездесулер мен форумдар Ресей Қазақстан арасында болып жатқан дүниелер бір нақты сол оқиға орнындағы жүк таситын кәсіп саласында жүрген, сауда саласында жүрген азаматтарға бір жеңілдіктер әкеле алып жатыр ма? Енді қазір бұндай жеңілдіктер біз көріп жатқан жоқпыз. Менің ойымша бұл нәтижесі аз бұндай кездесулерден. Көпсінде бұл жерде екі президент бір-бірімен пікір алысады, да? Үлкен мәселелер шешіледі, бірақ мынандай күнделікте кездесіп жүрген сұрақтарды олар шешпейді. Ол енді президенттің уровеньінде емес. Сондықтан мен бұндай кездесулер нәтижесі аз деп ойлаймын. Енді тағы бір мәселе, мысалы, осы бүгінгі өтіп жатқан форумда агроөнеркәсіптік кешен және азық-түлік қауіпсіздік мәселесі сөз болады екен. Бұл жердегі бір мәселені айтпасқа болмас. Ол Ресейдің кейбір сыртқы батыстан келетін өнімдерге тыйым салу, өз елінде таралуына, иә, өтуіне тыйым салу. Және ол тек қана Ресейге ғана емес, тіпті Қазақстанға да кейбір мысалы Балтық бойы елдерінен келетін тауарларға, мысалы балық өнімдеріне тыйым салып тастады өткен апталарда. Білесіздер, естулеріңіз бар. Жалпы осылай Ресей тарапының осындай бір Ресей тарапындағы жеке бір бақылаушы органның, мысалы Роскомнадзордың басқа бір бөтен елдегі сауда мәселесіне араласуы қаншалықты заңды? Ресейдің негізгі ондай Роском бақылау органдарда ондай заң деп отқан жоқ. Және олар барынша өзінің ұстанымын заңды тұрғыдан біз шешеміз деп айтады. Әрине, мынау бізге қатысты мәселелер бар. Өйткені соны шешу үшін осындай комиссиялар керек. Осындай кездесулер керек. Яна сіз айттыңыз ғой, мысалы, президенттердің тек қана жоғарғы деңгейдегі мәселелерді шешілді жоқ, ол күнделікті кейбір экономикаға өте қауіпті, біздің ауыл шаруашылығымызға, біздің экономикамызға қажетті мәселелерді олар шешеді, өйткені осындай кездесулерде. Өйткені енді мына ведомствоаралық мәселелерде әрине кедергілер өте көп. Оның себебі енді бұрыннан қалып жатқан бюрократиялық нелер, кедергілер бар ғой. Оны шын мәнінде шеше алмауы мүмкін. Ол үшін оған біздің неміз жетпей жатқан шығар, әулетіміз. Ресейде де жетпей жатыр, бізде де жетпей жатыр. Бірақ соны апарып президенттердің несіне тірейді кейде. Енді шенеуніктер. Енді ол өз деңгейінде шешіле алмайды. Бірақ сондай үшін осындай кездесу керек. Сондықтан да әрине араласу дұрыс емес, бірақ ашықтан ашық араласып отқан жоқ қой қазір. Өйткені әрине бізде өз тарапымыздан кейбір Ресейден келетін сүт және басқа тауарларға тыйым салып отырмыз ғой. Олар осында бізге шулап жатқан жоқ қой. Өйткені біз санитарлық нормаларға сәйкес емес деген бірнеше Ресейдің тауарына өзіңіз білесіз шектеу қойдық. Сондықтан да бұл кәдімгі бұл мысалға салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, Еуропалық одақтың шеңберінде өркениетті елдерге мысал келтіретін болса, иә, Еуроодақ. Мысалға Англия мен Францияның арасында қанша рет болды осындай соғыстар? Жаңағы өнеркәсіп туралы дұрыс па? Германия мен Францияның арасында болып жатыр. Бельгия мен Францияның арасында. Бұл
интеграцияның күнделікті кәдімгі жұмысы. Толғанай, сіз не айтасыз мысалы, осыған байланысты? Мен енді Еуропаға қарасақ, шынымен ол жерде енді санкциялар стандартқа байланысты. Енді Ресей мен Қазақстанның арасында бұл санкциялар бұл жерде политический жағынан, саясат жағынан көп қабылданады, особенно енді Ресей жағынан. Бұл жерде санкциялар Ресей оны саясат жағынан қабылдап отыр, Қазақстанға қалай енді? Мысалы, ықпал жасау. Ықпал жасау. Мен сіздің сөзіңізбен келіспеймін, өйткені бізде осындай бір не бар, тенденция бар, иә? Барлық нәрсені біз әкелеміз саясаттандырып жібереміз. Егер кеден мына көрген видеодан кедендер өтпей жатса, біз міндетті де ол жерде саясат іздейміз. Ал оны жалпы тұрмыстық деңгейдегі ведомствоаралық мәселелер деп қарастыруға неге болмайды? Жоқ, ресми түрде Ресейдің кеденшілері ол тауарлар тексеру себебін мына ресми мәліметтер бойынша былай түсіндіріпті. Біз контрабандалық тауарларды өткізбеу үшін тексердік деп. Дұрыс қой. Контрабандалық тауарларды өткізбеу үшін. Ал бірақ халықаралық арнайы жаңа стандарттар бар, МДП деп аталады. Ол бойынша бүкіл Еуропа мемлекеттері бойынша емін-еркін өтіп келе жатқан жаңа жүк көлігі келесі шекарадан келесі шекараға өте береді. Ол ана жүк тиелген жерде қойылған жаңа МДП белгісі, ол оған Ресей де кірген, Қазақстан да кірген. Ол жаңағы сол шартқа қол қойған. Бірақ Ресей сол МДП-ға қол қоя тұрып, Ресей тексереді. Оны Прибалтика елдері тексермейді, Еуропаның басқа елдері тексермейді. Бірақ Ресей кірген бетте олар тексере бастайды. Бұл жерде бір фактының қасыға өзге секіріп кетіп отырсыз. Бұл жерде өткенде бір ақпаратты айтып қалды. Бұл Украинадан кеткен. Мәселен, тағы да сол саясаттандырып жіберіп отырды. Украинадан өткендіктен барып, оларды белгілі дәрежеде ұстап отыр деген бір ақпарат шықты. Сондықтан да Украина мен Ресейдің арасында қарым-қатынастар біз белгілі бәрімізге. Сондықтан бұл Украина факторы бар деп мен өзім ойлаймын. Нақты дәлелдей алмаймын, бірақ. Мен кішкене келіспеймін. Бұл жерде Ресей, бізге уже бәріміз білеміз, көп жақта осындай экономический факторларды өзінің саясатында, стратегиясында қолданады, көп қолданады. Сондықтан бұл жерде де қазір постсоветский союз дейміз, ол постсоветское пространство. Бұл жерде Ресей көп ондай нәрселерді саясат жағынан қабылданады. Ол сыртқы саясатқа да қарағанда, например, нефті, да, ол көпсінде сол саясат жағынан қабылданады. Енді ондай санкциялар әрине болуы мүмкін, бірақ дегенмен де қазіргі Ресейдің саяси эстаблишментінде мен өзімше ойлаймын, ол өте бір сауатты адамдар отырған шығар, оларды біледі ғой. Қазақстан мен Ресейдің арасындағы қарым қатынастар 19-шы, тіпті 20-шы ғасырдағы қарым қатынастардан қазір өте жоғары деңгейде тұр. Шын мәнінде мен осы жақында ғана Ресейде болдым өзім. Мен көрдім өз көзіммен Астрахан губерниясында деп айтайық, иә. Сонда қарапайым халықтың жалпы несі тұрмыс көзқарасы өте жақсы. Ал енді саяси эстаблишментте оның барлығында былай реттеп отыратын кейбір күштер бар шығар. Қазақстанға қарсы кейбір шешімдерді осы интеграцияға кедергі жасайтын күштер бар оларда. Олар бізде де бар ондай күштер. Сонда оларға төтеп бере білу керек. Жаңағы тауарларға қатысты бір ауыз сұрақ қояйыншы. Мысалы, сонда Қазақстан тұтынушысы Ресей тыйым салған тауарларды тұтынуға құқы жоқ па? Құқы бар ғой, негізі. Құқы бар. Бізде қазір қойып отырмыз сондай санкциялар қойып отырмыз. Яғни біздің тараптың да сол қойып отырған санкциялары қаншалықты дұрыс, мысалы сіздердің ойларыңызша? Мен ойлаймын, ол да саясат жағынан, бізде сол саясат жағынан қабылдап жатырмыз. Бізде яғни еруліге қарулы, бізде жаңағы сондай санкциялар қолдануымыз керек пе? Саяси мәдениет дейміз ғой. Олар бізге санкция қойды, бізде санкция қоюымыз керек, иә? Біз бір пространстводамыз, біздің бір мәдениетіміз бұл жағынан, біз қабылдаймыз ондай инструменттерді. Ал Роскомнадзор, мысалы бізге де, біздің елімізге таралуға кейбір тауарларды тоқтатып тастады, иә? Ондай жағдайда мысалы біз Ресейдің тауарларына тыйым салуға былай әлі құдіретіміз жете ме? Жоқ, оны енді мынау Еуразиялық экономикалық интеграция. Кейбір сүт өнімдеріне ғана тыйым салынды мысалы өткен апталарда, сондай оқиға болды. Еуразиялық комитет бар, соның деңгейінде шешілу керек бұл мәселе. Ол комитеттің деңгейінде шешілмесе, онда президенттер араласады. Әрине оған жеткізбеу керек. Сондықтан да мынау негізгі кедергі қазір, енді мына біздің тақырыбымыз интеграцияның болашағы ғой. Болашағы күшті болу үшін осы мынау интеграция ең қауіптісі неде? Неден бізден қорқамыз? Сізде кейде қорқып отыр, мен де қорқамын. Бұл интеграцияның негізгі талабы бұл ұлтүсті ұйымдардың құрылуы ғой. Мемлекет өз еркімен белгілі экономикалық тәуелсіздікті сол ұлтүсті ұйымдарына береді ғой, басшыларға делегировать етеді ғой. Содан біз қорқамыз да, сол институттар күшті болу керек. Бізде сол институт өкінішке орай, енді интеграция бір жыл ма екі жыл болып жатыр, әрине жетілмей жатыр. Әрине Ресей өз жағына тартып отырған ол ешкімге жасыратыны жоқ.
әр кім өз көрпесін өз жағына тартады. Бірақ соны соны шешу керек, сондай институттар күшейту керек. Онда қазір әңгімелеріңізді сәл бөле тұрып, мына алматылық тұрғындардың Қазақстан мен Ресей арасындағы интеграцияға, Қазақстан мен Ресей арасындағы одаққа байланысты кейбір пікірлеріне назар салайық. Ну, я думаю, дружеский, даже соседский, доброжелательный, потому что спокон века казахи с русскими дружат. Зачем им воевать дальше? Так что, извините, я только за дружбу. Енді бұл қайтадан баяғы совет өкіметіне айналама деп ойлайм. 15 мемлекет СССР кезіндегідей. Неге десеңіз, қазіргі біздің мемлекет басшымыздың жоспары бойынша, одан кейін Ресей президентінің жоспары бойынша бәріміз бірге қосылып, бір мемлекет болып. Өміріміз солай қалады. Мы взаимозависимы. Ну, как вы знаете, вот даже последняя девальвация говорит об этом. У них девал, у нас девал. Мы связаны, мы в одном как бы, регионе находимся, Евразии, состоим в одной организации, в СНГ. То есть, скорее всего, я думаю, мы будем дальше развиваться. Бұл енді алматылықтардың, кейбір алматылықтардың пікірі. Мен сіздерге мынандай бір статистикалық мәліметтер айтып өтсем деп едім. Мысалы, біздің Қазақстан мен Ресей арасында құрлықтағы шекарамыз 7,5 мың шақырым. Бұл әлемде жоқ шекара деуге болады. Ресейден Қазақстанға 2014 жылы келген импорт, Ресейден Қазақстанға келген 33,32%. Ал Қазақстанның Ресейге экспорты елден шығатын экспорт көлемінің 6,9% ғана. Қазақстан 2014 жылы Ресейден 13 миллиард 730 миллион долларға тауар сатып алғанда, 5 миллиард долларын тауарын сатқан Ресейге. Яғни Қазақстаннан 8 миллиард доллар ақша Ресейге қарай өткен. Қайтарымсыз өткен деуге болады. Енді осындай жағдайда менің сіздерге қойғым келетін сұрақ. 7,5 мың шақырым шекарамыз бар. Қаншама сауда экономикалық байланыстарымыз бізді тығыз байлап тұр бір-бірімізге. Мұндай жағдайда бұл Қазақстанда бір сыртқа көшіп кетпейді. Яғни Қазақстанның бір осы жерде бір тәуелсіз бөлек кейбір сарапшылар айтып жүргендей, мысалы, кейбір саясаткерлер айтып жүргендей, мысалы, Мұхтар Тайжан сияқты азаматтар айтып жүргендей, Ресейден бөлініп, Польша сияқты, Украина сияқты саясат жүргізуге бір мүмкіндігі жағдай бар ма? Біздің элитамыз Ресей мемлекетінен қорқама, бірақ жалпақтайды. Көпсінде біздің как ұлттық мүдделеріміз дейді ма? Көпсінде бірінші орында тұрмайды да біздің элитада. Ресеймен көп сұрақтар шешкен кезде Ресейдің мүдделері бізде асырып кетіп жатыр. Алдыға түсіп жатыр. Алдыға түсіп жатыр. Сәке, сіз осыған байланысты не айтар едіңіз? Қазақстанда ресейшіл элита отыр ма? Жоқ, Қазақстанда жалпы ресейшіл элита отыр немесе батысшыл элита отыр деп айту меніңше ол былайша айтқанда дұрыс емес. Себебі Қазақстандағы қазіргі саяси элита ол өзінің дербес саясат ұстай алатындай қабілеті бар. Ресейге жалтақтамайды. Жалтақтамайды. Себебі оған бір мысал келтіріп кетейін. Мысалға Қазақстан өзімізге белгілі неге? Мен фактімен сөйлейін де. Өйткені Қазақстан өзімізге белгілі жаңағы Евразиялық экономикалық, Еуропадағы қауіпсіздік ұйымына төраға болды ОБСЕ-ге. Сол кезде мысалға көп ойлады, Қазақстан Ресей жағын ұстайды деп, соның ұстанымын. Бірақ олай болған жоқ қой. Сол кездегі сыртқы істер министрі Саудабаев Грузияға барған кезде ол мәлімдеме жасады. Грузияны толық мемлекет ретінде адам құқықтарын сақтайтын деген сияқты тағы басқа. Екінші күні әрине Қазақстанға Лавров мысалға келіп көптеген мәселе шешуге тырысты. Бірақ Қазақстан ОБСЕ-нің төрағалығын өзінің ОБСЕ-сіз Грузиядағы жағдайды айтып отырсыз. Ал Грузияның тұтастығына байланысты. Ол кезде Украина болмаған. Ал Украина жағдайы кезінде ше? Қазақстан дербес саясат ұстана алды ма сол кезде? Жоқ, ұстана алды. Қазір аяқтап та ол пікірімді. Сол кезде ондай қауіп болған, бірақ Қазақстан ОБСЕ-нің төрағалығын менше бір мемлекетте атқарып шықты. Ешкімге жалтақтамай, Ресейге болсын, батысқа бас, облыс, ОБСЕ-нің принциптеріне байланысты. Мысалға. Сондай мысалдар көп. А сіз не дейсіз бұған байланысты? Енді Грузия мен қарағанда бұл жерде Грузия мен Қазақстан қарым-қатынасы өте жақсы. Жақсы болды ол кезде де болды. Сондықтан Қазақстан Ресей мен Грузияға бірдей қарады.
Бул жерде эч кайсынын мүдделери басып турган жок. Жок, тек гана Грузияга эмес, жалпы ОБСЕнин принциптерин, адам кукугу, ишке маселелерге баарлыгына караганда биз Ресей жагына ұстасыз. Ал сиз онда Казакстанда ресейшил элита отур деген сөздү кандай негизге сүйөнүп айттыңыз? Байконур антигептил, да? Бизде Россиянын ракеталары, протондору басымызга кулап жатты. Канчалыкты бизге Шығын келтіріп отыр. Аха, шығын келтіріп отыр. Бірақ біздің элита ешқандай сұрақ қойып, сауалнама қойып атқан жоқ Ресейдің элитасына. Ресейге сұрақ қойған жоқ. Сұрақ қойған жоқ. Неге Талғат Мұсабаев өзінің баян есімде қарсылығын білдірді ғой? Бірақ қана шешім қана. Шешім болады, бірден шешілмейді ол. Біз даже Байконурда ракеталарды как запретить етіп қоя алмай жатырмыз да. Ол да, например, большой. Байконур мысалы жақсы. Байконур мәселесінің бұл қалас мәселе. Бірақ дегенмен де кейбір мәселелерді әрине ортақ мәселеге шешу қажет шығар деп ойлаймын. Өйткені мен неге сіздің пікіріңізге қарсы айтайын деп отырғаным, қазір Ресейден бөлініп дербес еркін саясат ұстануға әрине болады, оны жүргізуге болады. Бірақ қазіргі ғаламдасу жағдайында, қазіргі өзіңіз білесіз, ғаламдасу жағдайында бөлініп және оқшаулану саясатын ұстау ол дұрыс емес. Тарих қойнауына кеткен мемлекеттердің көбі кезінде оқшаулану саясатын ұстап, сонымен зардап шеккен. Цин империясын алыңыз, Жапонияны алыңыз кезінде оқшаулану саясатын ұстағанда, яғни шекараларды жауып. Біз соған қарай итермелеп отырсыз ба, сонда мен түсінбедім. Ал Ресеймен шекараны жабайық ал. Ал сол бәрібір ол өмір болғаннан кейін бәрі араласу керек қой. Сондықтан да қазіргі өзара байланысты, мына интервьюда бір жігіт айтты ғой, өзімізге байланысты өмірде. Сондай жағдайда керісінше оның Ресейдің ұтымды жақтарын пайдалану керек. Екіншіден, неге осындай пікір туады деген мен өзім осы бағдарламаға дайындық кезінде ойландым. Өйткені мына Тойнбидің ба бір несі теориясы бар, саясаттанушы ретінде білесіз ғой. Мына универсалды мемлекет ыдыраған кезде тоталитарлық сана сезім көп уақыт бойы қала деген адамдарда. Солай ойлау, сондай сана сезім басым болады. Ол бүгін ертең кетпейді. Міне 25 жыл өтті ме, ол әлде де 25 жыл болуы мүмкін. Сондықтан да Ресейдің қазіргі саяси басшылығында біздің саяси кибернелерімізде осындай бұрынғыша Ресейден қауіптену, Ресейден қорқу, үрей, бізді экспансиялап алады, Қытайдан үрей деген үрей бар. Ол үрейден қорықпау керек, қазір нарық. Яғни ол бос үрей деп есептейсіз ғой? Бос үрей, оны экономикалық мықтылық дамумен, экономикалық немен оларды жеңуге болады. Украина мысалы, сізді мысалы бұл жағынан кішкене күмән туындатпай ма? Мысалы жаңа басып алу деген мәселеге байланысты Ресей мен Украина арасындағы жағдай. Өзіңіз қараңыз, Донецк мәселесі. Украинаның дағдарысын мысалған кезде. Сұрағымды аяқтай салайын. Біздің елдегі кейбір мысалы ұлтшыл көңіл күйдегі азаматтар Ресей Қазақстанның солтүстік облыстарын басып алуы мүмкін деген қауіпті айтып жүр. Әр жерде айтады, иә. Мысалы, осындай мәселеде ешқандай негіз жоқ деп есептейсіз бе? Мен айтарым болған. Мысалға, Украина дағдарысы басталған кезде осындай пікірлер көп айтылды. Кремнің аннексиясы бар, жаңағы Донбас пен Луганск мәселелері бар, көп айтылды. Осындай пікірлер. Ойбай, Ресей осындай жасайын деп жатыр екен, солтүстік облыстарда Ресейдің несі мықпалы күшейіп баратыр, әскер кіргізу. Ну, уақыт көрсетті ғой. Ресей ешқандай Қазақстанға ондай саясат жүргізіп отырмағандығын дәлелдеп отыр. Сондықтан да мен оны Ресейде ешқандай қауіп жоқ деп есептеймін. Негізсіз деп есептеймін. Толғанай, сіз қалай ойлайсыз? Мен енді біріншіден айтқым келеді, мен қарсы емеспін Ресейге. Шекараны жауып таста деп айтып отырған жоқпын. Менің ойым біздің элита Ресейден қорқады, Ресей элитасынан қорқады деп отырмын. Біз ел қорқпайды, элита қорқады. Сондықтан олар көп шешімді Ресейдің пікірі жеңіп жатыр бізде. Ну, например, в отношении той же Украины, да, или тех же границ, да, Ресей бізге өзіміздің, например, северные областарды басып алады деген ондай пікір бар. Например, Европада вообще вопрос о том, что вернуть старые территории, не может быть такого вообще вопроса. Почему онда соғыс болып кетеді Европаның арасында? А Ресейде ондай бар. Да? Бір мемлекет, например, Европада бұрынғы жерін қайтарып алу деген ондай рұқсат или агрессия жағынан, да, ондай болған мүмкін емес. Бұрын болды ғой тарихта, қазір болды ғой. Да. Например, Европада, Германияда айтатын неміс мамандықтар, біз ертен ана страна, мына мемлекетке өзіміздің жерімізді қайтар десек не болады? Жоқ, түсінбейді ол. Ол дұрыс емес, Ресейдікі дұрыс емес, например. Сондықтан ондай қауіп бізде бар.
ул ертең күне тем более Ресейдің арасында мемлекеттің тем более элитаның арасында ондай пікір бар. Солтүстік да Қазақстанның жерлері. Яғни сіздің ойыңызша оған негіз бар, иә? Бар. Ондай олай қорқуға негіз бар, иә? Бар, да, ондай пікір бар. Ресей өзі біздің біз оған енді соседпіз ғой, да? Олар бізге сосед ретінде қарап отырған жоқ. Украина көрші ретінде. Да, көрші ретінде деп отырған жоқ. Сондықтан мен ойлаймын қауіп бар. Бірақ біз енді одан қорқып шегараны жауып тастау емес. Бірақ өз үмітімізді, өз пікірімізді қорғау білуіміз керек Ресейдің алдында. Онда соңғы сұрақ екеуіңізге де. Жалпы енді Ресей мен Қазақстан арасының жуық болашақтағы, 5 жылдағы, 10 жылдағы, немесе 50 жылдағы сипатын жалпы осы одақтың бір келешектегі бір трансформациясын қалай елестетесіздер? Қазақстан үшін, Қазақстан саяси элита үшін бұл өте күрделі мәселе. Әрине, әр уақытта да баланс ұстап тұру өте қиын, бірақ біз ол баланс ұстап тұруға міндеттіміз. Өйткені Құдай қосқан көршіміз, олармен не шекараны жауып тастай алмаймыз, не олардың ықпалында да кетуге болмайды. Сондықтан да мен яғни болашақта осылай бірлесе береміз, тығыз қарым-қатынасты бола береміз. Саяси элитаның жауапкершілігі жоғары және болашақта экономикалық интеграцияны дамытудың мен шетен пайдасы болу керек деп есептеймін. Бар деп. Осы жерде бір қосымша өзіңізге жеке сұрақ қоя салсам, Ресей мен Қазақстан арасындағы осы байланыстардың кейінгі кезеңдерінде ортақ валюта деген мәселе айтыла бастады. Енді әрине біздің халқымыз үшін ортақ валюта дегеннің экономикалық тұрғы, қаржылық тұрғыдан басқа эмоциялық та сипаты бар. Ол қалай болғанда да ұлттық мемлекеттіліктің, тәуелсіздіктің бір нышаны, белгісі ұлттық валюта. Ал қазіргідей валютаның осынша жаңа девальвацияға ұшырап жатқан кезеңінде сіз ертеңгі болашақта жаңа сіз айтып отырған жарқын болашақта Ресеймен біріккен жарқын болашағымызда Қазақстанның валютасы ұлттық валютасы жойылып біз рубль аймағына еніп кетпейміз бе? Біз енді рубль аймағына енбейміз. Егер де интеграциялық үрдістер енбейміз деп сенесіз дамитын болса онда біз ортақ валютаға келеміз Европадағы сияқты. Оның Ресей рубльден бас тартады дегенге сенесіз бе? Ресей рубльден бас тартады. Әйтпесе кезінде Германияда маркасынан бастады, Франция қиын болды. Қарым-қатынас басқа. Өте күшті болды. Бірақ біз егер де интеграция дамитын болса, біз бұл мәселені бүгін ертең емес деп отырмыз. Бірақ болашақта бұл интеграцияның заңы, бұл ортақ валютаға келеміз. Толғанай, сіз айтсаңыз осыған байланысты қорытынды сөзіңізді. Мен енді Ресеймен интеграцияға қарсымын. Менің ойымша Орта Азия интеграциясын қалап отырмын. Сол интеграцияның арасында біз өз мүддемізді қорғау мүмкін. И баланс та сақталуы мүмкін. Ресей мен де, Қытай мен де, Европа жағы мен де. И мен қарсымын единый валютаға Ресей мен. Неге десеңіз, Ресей бұл жерде правила игры дейді ғой басқа. Если Европа мен болса, ол жерде басқа. Олар бірін-біріне уважительно сыйлайды бірін-бірін олар. И бірін-бірін мүдделерін сыйлайды. Олар кішкентай мемлекет, үлкен мемлекет деп қарамайды. Ол жерде бәрі уважительно, да? А Ресеймен басқа қарым-қатынас. Ресеймен империямын, мен үлкенмін, мен экономикам мықты рек, сондықтан менің айтқаным болу керек деген сондай пікір ұстайды. Сондықтан мен интеграцияға қарсымын. Ол бізге ешқашан жақсы Ресейдегі трансформациялық үрдістерді ескеру керек. Жуық болашақта қандай сипатта көресіз Қазақстан мен Ресейдің интеграциясын? Экономика жағынан интеграция болуы мүмкін, бірақ саяси жағынан біз өз еркімізді сақтап қалуымыз керекпіз. Әңгімелеріңізге рахмет, пікірлеріңіздің халыққа жетіп және өз пікірлеріңіздің бір кеңінен таралуына біз де тілекшіміз. Еркін сөзге қонақ болып келіп тұрыңыздар. Бүгінгі біздің еркін сөздің қонақтары болған саясаттанушы Толғанай Үмбетәлиева және саясаттанушы Сайфолла Сапанов. Келесі кездескенше. Рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар.